Бір жыл жумақланып, жаңа жыл қадем қояр екен, әр бір инсан қалбінде бақытлы келешекке ұмтылудай жақсы ниетлер жәмленеді. Биыл да еліміз тұрмысында өзінің тарихи уақиялары менен және бір жыл тамамланып, халқымыз жаңа 2025 жылды күтіп алу босағасында. Өлкемізге қадем қойып атырған жаңа жыл қуанышлары әлі қашан басланып, кеулерге қоным тауып атыр. Пайтақтымыз орайындағы шырша әтрапындағы кешкі сейілден хабаршымыз репортаж таярлады. Әрбір жаңа жыл біздерді жаңа мақсатлерге баслайды. Міне биылғы 2024 жыл жұмақланып, халқымыз 2025 жаңа жыл босағасында тұрыпты. Жаңа жыл қуанышлары еліміздің әрбір аймағында басланып кеткен. Сол сияқты міне пайтақтымыздың Өкіс қаласында да Достық майданында жаңа жыл шыршасы атрапында халқымыз әр күні кешкі сейіл өткермекте. Бұл жерде әр күні жаңа жыл тамашалары болып өтпекте. Халқымыздың бұл жерде жүрген бұқараларымыздың кеулілерінде жаңа жыл қуанышлары. Олардың жүздерінде қуаныштан, шарлықтан бүгінгі күнге тұрмысына болған разылығы сезіледі. Орайда өткеріліп атырған жаңа жыл қуанышлары жоғары оқу орындарында білім алып, табыстарды қолға кіргізіп атырған жастарымыздың жетістіктеріне ұласпақта. Қарақалпақстан медицина институты жастары тұрмысында да 2024 жыл табыслы тарихи уақияларға толы жыл болды. Жұмақланып атырған жылда халықаралық олимпиадаларда һәм басқада таңлаулар, спорт жарыстарында жоғары көрсеткіштерге ие болған жастар институт ректораты тарапынан қошаметленді. Бұл білімлі, зейінді жастар үшін жаңа жыл алдынан байрам сауғасы болды. Себебі мен бұл жылдар аралығында институттың ішінде өткеріліп атырған әртүрлі жарыстарға қатынастым һәм онда сыйлы орындарды алуға ерістім. Бұндай жарыстар шөлкімдестірген әлбетте институт жәмиғатіне міннеттаршылығым көп. Жаңа келіп атырған 2025 жыл әмеңіз құтты болсын. Қарақ таеквондо бойынша Өзбекстан чемпионатында 3-ші орынды иеледім. Сол мұнасабетімен институтымыз атынан біздерді қошаметлеп атырыпты. Хаммеге рахмет айтам. Хамме жастарымызға байрам мүбәрек болсын. Бұл қошамет һәм қоллап қуатлаулар сейіл қатынасушылары болған жастардың кеулілерін және де илхамландырып, шатлықлар бақшылады. Сонда айтып өту керек, әжайып шырша атрапында бұқаралардың қауіпсіздігі тәмеленіп, ішкі істер, айрықша жағдайлар, Милли гвардия һәм тез жәрдем қызметкерлері тарапынан байрам сейілінің тыныш өтуіне айрықша ітібар қаратылған.